Ал Алматы облысында жетіншектер төбелесіп 5-ші сынып оқушысы ми жарақатын алған. Қазір соққыға жығылған жасөспірім ауруханада ем қабылдап жатыр. Ал қатарласынан жәбір көрген Нәлтайырдың анасы ұлы Нұрған бала да дер кезінде көмек көрсетпеген мектеп әкімшілігі де жауапқа тартылуы тиіс дейді. Айтуынша мұғалімдер шұғыл жедел жәрдем шақырудың орнына бас айналып бет аузы көгерген баласының басына мұз басып қойған. Сөйтіп дәрігер көмегіне зәру мие шайқалған жетіншек бір жарым сағат бойы мектепте отырып анасын күтуге мәжбүр болыпты. Бұл оқиға бірнеше күн бұрын Талғар ауданындағы мектептердің бірінде болған. Жазбадан жеткіншектің келесі бір жасөспірімді аяусыз ұрып жатқанын аңғару қиын емес. Ал автор бұзақылар 5-ші сынып оқушысын алдымен мектепте кейін көшеге шығарып соққыға жыққан деп жазыпты. Бірақ жәбірленген баланың анасы төбелес екі-ақ жеткіншектің арасында болып деп айтуынша, ұлынан бір сынып жоғары оқитын жасөспірім өтіп кетейінші деген сөз үшін балағаттап жұдырғала жүгіріпті. Сорақсы баласының бас айналып құлағанын көрген мұғалімдер көмек көрсетуге асықпапты. Біз қандай скорый істеңге шақырмаған, бірінші көмек беру керек қой, бала өліп қалса қайтеді. Сосын өзім келдім де больницаға таксимен алып бардым. Жазасын алса екен дей, бұл бірінші жағдай емес. Үлкен ұлымда да тура осындай жағдай болған, тып-тыныш жауып қойды. Нұргүл ұлын миы шайқалғанға дейін ұрған баланың ата-анасы кешірім сұрамақ түгілі қоқаң-лоқы көрсетуге көшті дейді. Айтуынша төбелесті бастаған сіздің бала сол үшін қарсы ары жазамыз деп бет бақтырмапты. Ал мектеп директоры егеске екі бала арасындағы түсініспеушілік себеп болды деп отыр. Яғни 5-ші және 6-ші сынып оқушылары дәлізде соқтығысып қалған, сол арада бір-біріне балағат сөз айтып үлгеріпті, содан төбелес басталған. Әр олар бірден жедел жәрдем шақырмағанын мойындап отыр. Бірақ алғашқы көмекті мектеп медбикесі көрсетті деп ақталды, өйткені бала кәмелет жасына толмағандықтан ата-анасынсыз ауруханаға апаруға болмайды екен. Сыртқа шыққаннан кейін тағы да ұрған дегенге келіспеймін. Бар уақыт бір жарым сағат дегенге мен келісе алмаймын. Өйткені менің қолымда камерада да тұр, қанша кезде болып, қай кездерде хабарлама берді, қай кезде біз полицияға алып бардық, оның барлығына уақытысы көрсетулі тұр. Директор оқиға мектеп қабырғасында болғандықтан жауап беруге әзірміз дейді. Ал қазір миы шайқалған оқушы ауруханада ем қабылдап жатыр. Дәрігерлердің айтуынша науқас 2-3 күн ішінде жазылып шығады. Келгендегі жалпы жағдай орташа. Қазіргі жағдайда бала жалпы жағдай жақсарып жатыр, емін алып жатыр. Нұргүл осы оқиғадан соң полицияға арыз түсірген іс Талғар аудандық кәмелетке толмағандар ісі жөнінде комиссияның қарауына жіберіліпті. Нұрболат Жаңабекұлы, Ринат Әбілқайыров, Информбюро, Алматы.